Карантин кезінде Қазақстандағы тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбандарының саны артқан. Тек биылдың өзінде полицияға осындай факт бойынша 125 мың адам хабарласыпты. Бұл туралы елдің ішкі істер министрлігі мәлімдеген еді. Аталған деректерді қалалық жансая кризистік орталығының мамандары да теріске шығармайды. Жалғыз басты аналар мен тағдырдан теперіш көргендер кімнен көмек ала алады? Тілші тарқатады. 28 жастағы Жәния Махамбетова жуырда 3-ші перзентін өмірге әкеледі. Қазір жүктіліктің 9-шы айында жүрген азаматша 2 ай бұрын осы кризистік орталықтың көмегіне жүгінген. Бір жарым жылдан астам уақыт бойы күйеуінің қыспағын көрген әйел, қызғаныштан туған жанжалдың соңы таяқ жеумен аяқталатын дейді. Тіпті соққы салдарынан тісі де түсіп қалған. Ұрыстан ұласқан осындай сәттерде жасана өмірмен қош айтысқысы келгенін де жасырмады. Өзіме пышақ алып жүгірген күнім болатын. Уже тойып кетесің ғой, былай айтқанда. Былай енді постоянно қателікті өзімнен іздейтін, мен может дұрыс тамақтандыра алмадым ба, киіндіре алмадым ба деп. Қазіргі таңда аталған орталықта 17 ана балаларымен бірге тұрып жатыр. Осы 17-нің бәрі тұрмыстық зорлыққа ұшырағандар. Кейбіріне қарайласуға тіпті ет жақындары да бас тартқан. Тағдырдан теперіш көріп, барар орны қалмағандарға есік ашық екенін айтқан орталықтың мамандары экранда көрсетілген сенім телефонына байланысуға болатынын да жеткізді. Біздің орталық 8 әлеуметтік бағытта көмек көрсетеді және арнайы әлеуметтік стандартқа сәйкес жұмыс жасайды. 8 әлеуметтік бағыттың ішіне және медициналық, педагогикалық, психологиялық, заңгерлік, мәдени әлеуметтік көмектер көрсетіледі. Яғни біздің орталыққа келіп түскен әйелдерге ең бірінші психолог мамандар қолдау көрсетеді. Күнделікті күйбең тірлікте туындаған мұндай мәселелер адам психологиясына да ауыр әсер етеді дейді мамандар. Әрі дерттің денін айтпай жасырып қалудың соңы қайғылы жағдайға ұласып жатыр. Отбасында оңалмай тұрған тұрмыстық мәселе болса, тиісті орындарға хабар беру адам өмірін сақтап қалудың алғышартына да айналуы мүмкін. Мадина Оқас, Аяна Нарикбаева, Скандарбек Тоғыспаев, Алматы телеарнасы.